Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды облысының әкімі жұмыс сапармен Абай ауданына барып, аймақтағы бірнеше өнеркәсіп ошағының жұмысымен танысып қайтты. Ержанов көшесінде орналасқан 23-ші үйдің бірінші қабатындағы кеңселерге байланысты тұрғындар да өз наразылықтарын білдірді. Шахарымызда мектеп оқушылары арасында не, қайда, қашан интеллектуалдық ойыны өтті. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қарағанды облысының әкімі аймақтарға жұмыс сапарын жалғастыруда. Бұл жолы Ерлан Қошанов Абай ауданына барып қайтты. Әкім жақын арада жұмысын бастайтын, шұжық дайындайтын цехтағы соңғы дайындық жұмыстарын бақылап, ауыл шаруашылық ұжымдарының тыныс-тіршілігімен танысып қайтты. Аймақ басшысы Абай ауданындағы жұмыс сапарын Волынка жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жаңа цехынан бастады. 2013 жылы құрылысын бастаған шұжық дайындау цехы ағымдағы жылдың маусым айында жұмысын бастайды деп жоспарланып отыр. Өндіріс ошағының жалпы аумағы 3600 шаршы метр жерді алып жатыр. Мекеме басшысының айтуынша Бұқар жырау ауданындағы ескі кәсіпорынмен салыстырғанда бұл орталықтың өнім шығару қуаты зор. Мәселен, осыған дейін жұмыс істеп келген цех күніне 500 килограмм шұжық дайындаса, енді бұл көрсеткіш 4 есеге артатын болады. Облыс әкімі Ерлан Қошанов осындай азық-түлік өнімдерін дайындайтын кәсіпорындардың жұмысын жетілдіру керектігін айтып өтті. Я думаю, здесь государственная поддержка есть. Қазіргі уақытта кәсіпкерлерге мемлекеттен көмек бар. Бұл өнімдерге сұраныс та бар, енді тек аталмыш саланы дамыту керек. Бүгінгі күні біз шұжық өнімімен қаламымызды толық қамти аламыз. Сол себепті де осы кәсіпті қолға алу керек. Кәсіпкерлер палатасы осындай бастамаларға қолдау көрсетуі қажет. Қазіргі кезде ет сатуға қарағанда шұжық өнімін саудалау тиімдірек. Жаңа цехты жабдықтауға 114 миллион теңге жұмсалған. Аталмыш қаржыға кәсіп иесі мемлекеттің қолдау арқылы қол жеткізген. Волынка серіктестігінің директоры кәсібін дамыту жұмыстары одан әрі жалғасатындығын айтады. Мы в Караганде уже как присутствуем на рынке, будем охватывать уже города по Казахстану. Қазіргі уақытта біз цехті дайындаудың соңғы жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бұл жердегі жабдықтардың барлығы шет мемлекеттен әкелінген. Біздің алдағы жоспарымыз Қарағанды облысын толық дайын өніммен қамтып, одан кейін Астана, Алматы сынды қалалардың және шет мемлекеттердің нарығына шығу. Бұдан кейін облыс әкімі аталмыш ауданға қарасты Астрал Агро элиталық тұқым зертханасына барды. Шаруа қожалығында бүгінгі таңда 250 адам қызмет атқарады. Ұжым жылына 7000 тоннаға дейін картоп тұқымын дайындауға қауқарлы. Зертхана ашылғанға дейін қожалық сапалы тұқымды шет мемлекеттерден импорттап келген. Зертхананың жұмысы жолға қойылғалы өзгенің өніміне тәуелділіктен арылып отыр. На данный момент у нас лаборатория функционирует 4 года. Первый элитный семян получим в этом году. Элитный семян своего производства. И потребность, скажем так, закупа за границей с этого года уже частично будет отпадена. Ерлан Қошанов Абай ауданындағы жұмыс сапарын шанс шаруа қожалығымен танысумен аяқтады. Ауыл шаруашылық өнімдерін дайындайтын ұжымның жұмыс қарқынын көзбен көріп қайтқан облыс әкімі бұл жұмыстарға оң бағасын берді. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өңірдегі ауыл шаруашылығына пайдаланатын жер телімдері ғарыш арқылы зерттелмек. Мұндай ұсынысты Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ ауыл шаруашылығы университеті ұсынған. Облыс әкімдігінде аталмыш оқу орынның мамандарының қатысуымен жиын болып өтті. Қарағанды облыс әкімдігі Астанадағы ауыл шаруашылық университетімен бірлесе жұмыс атқару үшін меморандумға отырған келісім аясында аймағымыздағы ауыл шаруашылығын дамыту жобалары бекітілген, енді ғылыми жобалар іс жүзінде қолданылады. Университет директоры Ақылбек Күрішбаев Қарағанда үш бағыт бойынша әріптестік орнатуды жоспарлауда. Біз облыстың тауар өндірісін дамыту үшін өзіміздің қызметімізді ұсынамыз. Бірінші отандық ғылымды дамыта отырып шетелдік технологияны пайдалану. Екінші қажетті мамандандырылған мамандармен қамту. Үшінші тауар өндірушілерді оқыту жағынан көмектесе аламыз. Астаналық ғалымдар өсімдік шаруашылығы бойынша суармалы жерлерді игеру, тұқымды асылдандыру және сұрыптау жұмыстарымен дайналыспақ. Жаңа технологиялар бірнеше шаруашылықтарды пилоттық жоба ретінде жүзеге асырылады. Тиімді жобалар облыс көлемінде таратылмақ. Я думаю, что это очень хорошее начало для сотрудничества, для повышения нашего потенциала. Надо вот работать совместно, и тогда, мне кажется, у нас еще больше будет урожая и получше. Облыс әкімі егістік алқаптарды, ауыл шаруашылығына қажетті игерілетін жерді тиімді пайдалану үшін ғалымдарға ғарыштық мониторинг жасауға қолдау білдіретінін де жеткізді.
Қарыштық жобалар егін егу және жинауда да көмегін тигізеді. Бұл мониторинг жергілікті билік өкілдері мен шаруаларға да тиімді болмақ. Университет ұстаздар бұл жобаларға мемлекет қазынасынан қаржы бөліну мүмкін екендігін де атап өтті. Жиынға оқу орнының ғалымдары мен шаруашылық өкілдері және сала мамандары қатысты. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Рухани жаңғыру ол мәдениет пен тарихқа ғана қатысты жоба емес. Аталмыш бағдарлама тікелей діннің де маңыздылығын айқындай түсетін бірегей бағыт. 12 сәуір күні жарияланған елбасының мақаласына қатысты пікір білдірген облысымыздың бас имамы осылай дейді. Қарағанды облыстық орталық мешіттің бас имамы Өмірзақ Бекқожаның айтуынша, үндеуде айтылған мәселелер бүгінгі қоғамның сұранысы болып отыр. Себебі дамушы 30 елдің қатарына кіру үшін мықты экономика мен саяси тұрақтылық аздық етеді. Көш басында тұрған алпауыт мемлекеттер әлдеқашан халық руханиятын жаңғыртып, әлемді мойындатып қойған. Бізде сол бағытқа бет бұруымыз керек дейді аймағымыздың бас имамы. 12 сәуір күні елбасымыздың өз халқына жолдаған жаңағы болашаққа бағдар, рухани жаңғыру жаңағы бағдарламасы ол өзінің уақытыменен, өзінің орнымен келді деп есептеймін. Неге десеңіз, қазіргі біздің қазақ мемлекетінің, Қазақстан мемлекетінің ол өркениетті болып дамуы руханиятпен ұштасып жатыр. Бұл жаңағы саяси және де экономикалық әлеуметтік дамуларымыздың бәрі ол негізге оның жаңағы асылы, оның жаңағы негізгі өзегі ол руханиятта жатыр. Өзге де жаңалықтар жөнінде Балқаш қаласының тұрғыны бір жылға жуық уақыт бойы әділдікке қол жеткізе алмай жүр. Дастан Анықбаев баласын көлікпен қағып кеткен азаматтың әлі күнге бостандықта жүргеніне наразы. Екі жастағы Еркеназдың өліміне қатысты тәртіп сақшылары тергеу жұмыстарын жүргізгенімен сот істі жауып тастаған. Еш нәтиже бермеген тергеу жұмыстарына қатты ашуланған әке бас прокурор мен ішкі істер министріне арнайы бейнематериал түсіріп жариялаған болатын. Осы бейне хабарламадан соң істі қайта қарау басталды. Мына фотосуреттегі көңілді және күлімсіреген бүлдіршін отбасының кенжесі. Анықбаевтар әулетінде Еркеназдан басқа тағы үш бала бар екен. Осы отбасының басынан өткен жантүршігерлік оқиға өткен жылдың шілде айында болған. Аулада әпкесімен ойнап жүрген екі жастағы қызды темір тұлпар қағып кеткен. Әкесінің айтуынша автокөлік жүргізушісі қызын елемей үстінен жүріп өткен. Қатты жарақаттан бүлдіршін оқиға орнында қайтыс болды. Алайда сот сараптамасы Еркеназды биіктіктен құлап мерт болды деп қорытынды шығарған. Тергеушілер осы жарияланған сараптама нәтижесіне сүйеніп істі жауып тастаған. Бірақ бұл үкіммен қыз баланың ата-анасы келіспей отыр. Олардың айтуынша істі әдейі шатастырып жіберген. Бүлдіршіннің әкесі бұқаралық ақпарат құралдарына хабарласқан соң іс қайта жанданып тағы да қаралып жатқан көрінеді. Бірақ іс әлі сотқа жетпеген. Бас күдікті әлі бостандықта жүр. Дастан Анықбаевтың айтуынша жүргізушіге әлі еш шара қолданылмаған. Тіпті автокөлік иесін жүргізушілік куәлігінен де айырмаған. Я хочу, чтобы все сделали по закону. Мен істің заңмен шешілгенін қалаймын. Осы жағдайға байланысты заңда қарастырылған шаралардың барлығы қолданылса ғой. Сонымен қатар сараптама жұмысы да дұрыс жүргізілгенін қалаймын. Мұндай істің екінші мәрте қайталанбас үшін күдіктілер жазаланғаны дұрыс. Ал кешегі жаңалықтарымызда біз Ержанов көшесінде орналасқан 23 үйдің бірінші қабатындағы кеңселерге байланысты сотысы жайында айтқан болатынбыз. Даулы оқиғаға байланысты бүгін аталмыш үйдің тұрғындары да өз наразылықтарын білдірді. Әмина Құнқайба осы үйдің бой көтергелі бері тұрып келе жатқан тұрғыны кеңсемен қосып жертөрені иемденген кәсіпкердің салдарынан зейнеткер апат болып ыстық суға күйіп қалған екен. Себебі шақыртылған сантехник мамандар жертөлеге кіре алмай қария аққан сумен өзі әбігерге түскен. Егер бір жерде авария болса, бір үйде, оған келеді. Сантехникті біз шақырамыз, сантехникті келгенше қанша уақыт мысалға, авария қанша су кетеді. Сосын жерде келеді, 2 сағат оны ағызады. Одан кейін ремонт жасайды. Ол неше сағат болды белгісіз. Одан кейін 2 сағат су көтеріледі. Ол арада егер қыста аяз қатты болса, үйдің бәрі жарылады. Оның барлығы кіргізбейді.
Ялдына жиналған бір топ тұрғынның айтуынша 2002 жылы жертөлемен кеңсеге ие болып отырған Елена Севринаның жолдасы жөндеу жұмыстарын жүргіземін деп халықтан 400 000 теңге жинап алған. Артынша кәсіпкер жертөлені жартылай жөндеп, кейін бұл жер менің жеке меншігім деп тұрғындарды кіргізбей қойған. 400 000-ді бердік қой, содан өзгерді. Бүкіл саяқтардың бәрін өзгерді. Бәрін қатырдық деді. А одан кейін біз кірген жоқпыз онда. Өз жағын жөндеді, сіздер жаққа. Иә, ақша төлеген біз жөндеуге. Жылсы жинады, ақша төледік. Өзіміз үшін. Сіздер сотқа арыз жаздыңыздар. Біз жазғанда біз әкімбатқа да жаздық. Местный, одан кейін облысқа да жаздық, прокуратураға да жаздық. Ешкім бізге көмегін көрсеткен жоқ. Тұрғындардың құқығын қорғаушы заңгер Асылбек Айдарбеков бұл кеңсе бөлмелеріне халықтың еш таласы жоқ дейді. Тұрғындардың қалайтыны тек бірінші қабаттың астында орналасқан жертөле ғана. Себебі ғимараттың бұл бөлігінде жалпы үйдің су, жылу, электр жүйесінің маңызды бөлігі орналасқан екен. Елена Севринаның марқұм жолдасы осы үйдің бірінші қабатын өз атына аударып алған. Бірақ ол заңдастыру құжатында жертөлелерге иелік етеді деген сөз жоқ. Ол мемлекеттікі. Себебі жертөлелер арқылы барлық коммуналдық жүйелер өтеді. Содан бері тұрғындар кәсіпкермен соттасып келеді. Тіпті олар президент әкімшілігіне де хат жазған. Бұл іске облыс әкімдігінің тапсырмасымен прокуратура да араласып отыр. Соңғы сот отырысында жертөлені иелену құқығына ие болған тұрғындар Елена Севринаның әлі де болса сот шешіміне қарсылық танытып кіргізбей отырғанын айтады. Енді бұлай жалғаса берсе зейнеткерлер тағы да жоғарғы сот пен құзырлы органдарға шағымданамыз деп отыр. Жанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағанды облысында 14-29 жас аралығында 304 мыңнан астам жас бар. Оның 60% ғана жастар ұйымдарына тіркелген. Сондай-ақ 14%-дан астамы білім алмай, бос жүрген жасөспірімдер қауымын құрайды. Мемлекет ел болашағына ерекше көңіл бөлуді ескерткенімен жұмыссыз, үйсіз, күйсіз жүрген жас өркен көбейіп барады. Бұл мәселелерді облыстық коммуникациялық орталықта өткен брифингте жастар жөніндегі облыстық басқарма басшысы Мирас Құттыбай мәлімдеді. Қазақстанда 2013 жылы болашаққа жол тұжырымдамасымен 2015 жыл жастар саясаты туралы заң қабылданған. Онда жастардың әлеуметтік жағдайын, білім алуын және қоғамдық істерге белсене араласуын қамтамасыз ететін тиісті ережелер бекітілген. Алайда ол заңның орындалысы баяу. Үйсіз күйсіз жұмыссыз жүрген жастар жылдан жылға көбейіп барады. Сондай-ақ рухани, әлеуметтік түрлі келеңсіздіктерге байланысты жас отбасылардың ажырасу деңгейі де өсе түскен. Қазіргі уақытта жастар саясатының алдында өзекті мәселелер бар. Батап айтсам, ол жастар жұмыссыздығы 2016 жылы 10 мыңнан астам жас отбасы семья болса, соның 5 мыңнан астамы бүгінгі таңда ажырасып кеткен. Бұл да бір қазіргі таңда сананы тұрмыс билеген уақытта осы жас отбасылардың негізгі айырылу себебі осы тұрғын үй баспананың болмауы деп білеміз. Облыстағы жалпы халықтың 22% жастар қауымы құрайды. Жас өркеннің 76% астамы қалада тұрады. Жеткіншектер арасында есірткі, алкоголь, темекі сияқты адам денсаулығы мен психикасына әсер ететін зиянды заттарға еліктеушілік те жалғасуда. Сонымен қатар ешқайда тіркелмей жүрген жас азаматтардың көптігі де қоғамды алаңдатады. Қоғамда мұндай өз еркімен жүрген жандар жастар қауымының 40% құрайды. Оның себебі түрлі тәуелсіз ұйымдардың жұмыстары төмен деңгейде, дейді басқарма басшысы. Бүгінгі таңда біздің үкіметтің тек қана мысалы бір күндік екі күндік өмір сүріп жатырған мысалы 85 үкіметтік емес ұйым болса соның тек қана 15-20% ғана былай белсенді жұмыс істеуде, қалғандары мысалы бір жылдан екі жылдан кейін жұмыстары тоқтатқан. Жастар жөніндегі басқарма басшысының айтуынша, жастар рухани әлеуметтік қолдауға аса зәру. Оларды кәсіпке баулу, ұлттық патриоттыққа тәрбиелеу, қоғамдық жұмыстарға белсене араласуына ықпал жасау қажет. Бұл шараларды қоғам болып атқару керек. Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Шаһарымызда кезекті мәрте қолөнер шеберлерінің фестиваль жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Аталмыш шараның ерекшелігі көпшіліктің назарына қойылған жұмыстарды мүмкіндігі шектеулі балалар жасаған. Жәрмеңкеден түскен барлық қаражат шеберлердің қажеттіліктеріне жұмсалатын болады. Фестивальда сау адамның қолынан келмейтін туындыларды көруге болады. Бұл балалардың мүмкіндігі шектеулі екендігіне қарамастан өнерге деген қабілеті өте жоғары. Осы фестивальге келген дарынды жастардың бірі Әсемнұр Әділхан, 22 жастағы Қарағанды құрылыс техника колледжінің студенті, бұл көрмеге алғаш рет өзінің туындысын алып келген. Әсемнұр бала кезінен дизайнер болуды армандайтынын айтады. Және де осы көлерде оқырма мені өте қатты қалады. Өйткені
осы көзде адамдарын барлық құлшынысын, адам бар ойын жетілдіруге көмектеседі. 200-ден астам қолөнер туындылары бүгінгі күні Нұр Отан ғимаратының сәнін келтірді. Ағымдағы жылы аталмыш фестиваль 12-ші мәрте өтті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жыл сайын үміткерлер саны да жұмыстардың сапасы артып келетін көрінеді. Жарқын болашағымыз, келешегіміз жарқын болу үшін біздің қоғамда үлкен шаралар өтуде. Олардың бірі және бірегей осындай кедергісіз келешек атты жобалар. Мүмкіндігі шектеулі балалар өздерінің қолдарынан шыққан керемет-керемет шығармашылық дүниелерді жағы көрме ретінде қойып, ізгі жандар келіп оларды сатып алып жатыр. Олардың бәрі олардың қайырымдылық қорына өтуде. Бұл дегеніміз бүгінгі таңдағы қоғамның әр мүшесінің санасының өсіп, өздерінің осындай кедергісіз келешекке, жарқын болашаққа деген өздерінің үлесі деп білемін. Бұл балалар тағдыр сынағына ұшыраса да талаптары зор. Мұнда шаралар мүгедек балаларға шығармашылығын дамытуға үлкен мүмкіндік береді. Фестиваль барысында барлық қатысушыларға алғыс хаттар мен естелік сыйлықтар табысталды. Айжан Ералы қызы Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Республикалық халал стандарттау бөлімінің сертификаты адал өнімдерді халыққа ұсынатын кәсіпкерлерге тапсырылды. Халал стандарттау бөлімі Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жанынан құрылған. Кәсіпкерлерге мамандар семинар өткізіп, халалдың технологиясы қалай орындалатынын түсіндірген. Енді аталмыш мекемелер халықты міндеттелген талаптарға сай өнімдермен қамтымақ. Шара аясында Балқаштық Тілеубек жеке кәсіпкерлігі діни басқарманың халал сертификатын иеленді. Айта кетерлігі, Балқашта мүлдем халал өнімдер жоқ. Сондықтан Балқашта халал өнімдерін сататын дүкендерді ашық дейді кәсіпкер. Онда қасапшылар малды белгіленген талаптарға сай сояды. Кейбір кәсіпорындарда малды ұрып немесе жан жеріне пышақ сұғып өлтіреді. Ол дұрыс емес. Кәсіпкердің айтуынша, қасапшының пышағы өткір болу керек. Сондай-ақ малдың жаны қиналмайтындай кәсіби деңгейде сойылуы тиіс. Жатқызғанда бисмиллях аллаху акбар деп айтқанның өзінде уже қойлар жата қалады өздері де тыпырламайды лишне сол қиналып өлмейді салып ауыздадық бір немен ауыздадық қаны шығып жатады ол вообще қиналмайды сені кеңірдегін алып шығамыз чтобы демалу үшін Республикада Юсуф мейрамханасы дәмханалар ішінде алғаш рет діни басқарманың халал сертификатын алды. Мейрамхана Қарағанды мен Үштөбе ауылының аралығында орналасқан. Халал сертификатын алған мекемелердің өнімдері діни басқарманың халал логотипімен белгіленбек. Сондай-ақ ет өнімдерін сатқанда мал, аурудан сау, құжаттар дұрыс болу керек. Оған қоса аймағымыздағы өкілдер сертификат тапсырылған мекемелерді қадағалап отырады. Кейінде ол мал сойғаннан кейін де ол еттің тасымалдау тәсілі де басқа халал емес боп сойылған немесе жаңа басқа доны сияқты ет малдың етімен аралас күйде жетпеу керек. Яғни ол тұтынушыға жеткенге дейін таза күйде келу керек. Оның тасымалдаушы жаңағы көлігі де сатылатын орны да барлығы да бөлек жеке-жеке болу керек. Халал стандарты бойынша сертификатты облыс имамдары табыстады. Енді имамдар кәсіпкерлерге өнім өндіруде халал стандартына сай атқаруға шақырып және діни басқарманың сертификатын аламыз десе шарттарын түсіндіріп үйретеміз дейді. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда мектеп оқушылары арасында не, қайда, қашан интеллектуалдық ойыны өтті. Турнирге қатысуға Қарағанды қаласы бойынша 50-ден астам командалардан өтініш келіп түсті. Білімділер додасы елімізде өтетін Экспо 2017 халықаралық көрмесін қолдау мақсатында ұйымдастырылды. Әбдіғасыр Бибігіл, номер 76-шы орта мектебі оқушысы. Өзінің сыныптастарымен бірге екінші мәрте аталмыш сайысқа қатысып отыр екен. Осы жолы жеңісті қолдан бермейміз дейді жасөспірім. Бибігілдің айтуынша мұндай турнирлер оқушыларға білімін толықтыруға септігін тигізетін көрінеді. Арман командасы не қайда қашан интеллектуалды сайысқа ұзақ уақыт дайындалғандықтарын айтады. Балалар өткіземіз апта сайын. Балалар өз уақытымен белгіленген қазақтың ұлттық ойындарына және де басқа да ойындарға келіп тұрады. Білімділер додасы ағымдағы жылы 6-шы мәрте ұйымдастырылды. Аталмыш шараның басты мақсаты жасөспірімдердің зияткерлік қабілеттіліктерін шыңдау. Чемпионат 2 топ бойынша өтуде. А тобындағы қатысушылар мемлекеттік тілде білімдерін сынаса, Б тобы орыс тілі бойынша біліктіліктерін көрсетті. Қатысушыларға 30 сұрақтан беріліп, оқушылардың білім деңгейі анықталды. Открытый городской турнир. Ашық турнирге бүгіннің өзінде 25-ке жуық командалар қатысып жатыр. Ертең 30-дан астам командалар келеді деп күтілуде. Жыл өткен сайын турнирдің мектеп оқушылары арасындағы танымалдығы артып келеді. Оны келіп түскен өтініштердің санынан көруге болады.
Білімділер додасы 2 күнге жалғасады. Жүлдегер командалар дипломдармен және де бағалы сыйлықтармен марапатталады. Тағы бір айта кетерлігі турнирдің үздік ойыншысына арнайы жүлде тағайындалған. Айжан Ералықызы, Олжас Ғаббас, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.